Мен футболын бастадым, себебі футбол білмегенмін. Басынан бастала берді, содан жыным тиіп кетті. Сондықтан мен футболын бастадым деп шештім. Енді мінекей біз Атлетико Мадридке қарсы матч ойнағалы жатырмыз. Мен Гризманны сатайын ба десем, бәрібір өзгермейді. Олар да тек просто трансферный баннерді алмаймын. Енді достар, бүгін біз оны ойнаймыз. So we're off. Which way will this game go? Мінекей, Атлетико Мадридтер өздерінің шабуылын бастап кетті. Throw in taken short. Gameiro. That's great determination. Diego Costa. Referee calls play back for an area. That one looked like it hurt. Did he get the ball though? Now what can he do from here? De Gea өз керемет сейв жасады. Енді көтерді Месси, Месси, Месси. Eden Hazard алды. Eden Hazard өз доппен жаңа пас берді. Пасы болмай қалды, бірақ Jordi Alba бұл жерде достар, мен енді Атлетико Мадридтен ойыншыларын көп біле бермеймін. Гризман, Ян Облак, Диего Коста, Саул дегендер. Және Месси. Бұл жерде Филиппе Луиздің қателігі. Сенбесеңіздер қараңыздар, бұл жерде Луиз қателесті енді. Тура Луиз көрсетейін міне. Луиз тура топтың жағынан өтіп кеткен екен міне. Луиз қателесіп қалды. Егер Луиздің қателігі болмаған, Луиз кетіп қалса гол болмас па еді. Месси, Месси Салаха, Салах, Салах, Мессиге. Messi. Месси. Won the ball back again. Бірақ қайтарып алды. Ян Облак. Ян Облак бұл жерде қолынан доп тайып кетті. Роналдо оны кешірмеді, яғни қолтықты. Бұл жерде ойынның басында Атлетико Мадрид құрамасы гол шабуылын бастап еді. Достар, достар, біз ойынды жалғастырамыз. Мен жаңа қарындасым кіріп кеткен. Бұл жерде о жоқ, Филиппе Луиз алды. Және де достар, сіздер көріп отқандарыңыздай, мінекей мен Барселонаның фанатымын, яғни адал жанкүйермін десе де болады. Бұл жерде Салах, о жоқ, Салах, Eden Hazard. Енді Диего Коста. Бұл жерде Варан, Рафаэл Варан. Серхио Рамос Де Геаға. Де Геа. Жоқ. Топтан айырылып қолға жазады. Рамос финт жасайын деп Варан. Рафаэл Варан. Замок солай алды. Не замок. Бұл жерде Месси, өзі сондай шын өмірде де оның Салах. Мен мұнда көздегім сияқты едім, бірақ қисып кетті. Криштиану. Енді замена жасаймыз ба? Че-то Салахтың орнына мен нейді алдым, неге алдым? Дорес Мертенс дейді. Альваро Мораттан шығарайық. Салахтың golü. 3 забей бірде жасай салайықшы. Неймарды Роналду ұрды. Жай қалай ойнайды солай тексеріп жасай салып. It's the second half. Some fresh changes have been made. They're winning. Can they stay in control for the next 45 Hazard. minutes? Bale on the ball. Hazard. Neymar. Oh, that was nice. Жаңа пас. Ай, Гарет. Бұл жерде Гарет Погба. Бұл жерде допты қалды. Бұл жерде екінші таймда Атлетико Мадридтіктер белсенді ойнауда. Альва. Рафаэл Варан, несін қарап атсың? Рафаэл Варан. Жоқ, достар, мына Баранға ауыспай қалды жаңа. Тура Баранмен келе жатқам. Альваға ма, анау ауысып кетті Альваға. Енді менің ойымша ол жерде қателігіміз Баранға телескен сияқты. Неймар Джуниор замақ. Ай, жоқ. Облактың керемет сейфін көріп жатырық. Бірақ Филиппе Луис пас бергізбеді. Бұл жерде Серхио Рамос паспен керемет ойнайтын. Бірақ Альваро Мората алыстан бақты. Гол соқты және гол. Гол, гол, гол. Енді Атлетико Мадридтің фанаттарын маған комментарийға шынымен жазбаңыздар. Чорсың деп. Мен Барселонаның фанаты, Реалдың фанаттары жазып жүрмеңіздер. Енді Атлетико Мадридке бір гол тықты. Енді тағы бір гол тықтырайық па? Себебі бұл жерде Атлетико Мадридтің де фанаттары бар дегенмен. Келини, Келини, Келини айдан жүр. Өтірік қателесе салайық, бірақ. Оу, мәссаған. Рамос. Бұл жерде Рамостың қателігі. Бірақ Де Хеа жібермей жатыр. Альба. Артпен ойнайық. Ол жоқ. Варанға. Бұл жерде Де Хеаның қателігі десе де болады. Немесе Баранның қателігі. Енді қызық, енді Атлетико Мадридтің де фанаттары көріп жатыр. Енді қатты жеңбеу керек. Гарет Бейл. Енді тым қатты көтерген кезде Ян Облактың мойнын асып қолымен Альваро Мората. Ян Облак. Эден Азар, Эден Азар, Эден Азар, ешкімге көрсетпейді. Бейл. Төрт. Біз айтамыз, жеңеміз. Достар, мен бұларға әдейі гол тыққыздым. Бекер де бекер емес, енді Атлетико Мадридтің фанаттары көріп жатқасын видеомды. Байқамай басып жүрдім. Жаңа битпенен жеңдік. Ой, кубок қайда? Біз кубок алу керек қой. Осыдан. Енді осы видеоны лайк басып кетейік. Ендеше осы видеоға 20 лайк жинап кетейік. Ендеше видеоны лайк басамыз, каналға тіркелеміз. Пока-пока, чао. Сау болыңыздар.